мына басын қадірлемегеннен кейін мына төрт шыны қуатты қазір соны анау жақтан отырып со әбілістің мына армегенін дейді ғой әбілістің дес жындар арқылы басқарып отыр ол сол қабар келгенде сол заматында сол мысалы тоқайыпқа келеді де өрісіне кіреді де ана басқа ойлатпайды мінекей сол уақыттар мысалы әлемге бір мезетте осындай болу керек дегенді сол ана я қорқыныш салады я салады соны жындар басқарып отыр ал жалаңбас жүрген адам ол бәрі қана қара қуаттарға тәуелді болады.